армысыз көрермен, эфирде айти жаңалықтары тізгінде мен Жәнібек Есенбек және әріптесім Жасмин Дәрібаева. Жоғары оқу орындары білім берудің аралас форматына көшті. Кейбір студенттер үшін бұл қолайлы болса, кейбірі онлайн оқуға етеренген. Ал бұл тұрғыда Алматы жұртшылығы қандай ойда? Бұл сұрақтың жауабын әріптесіміз Аружан Жанетова біліп қайтты. Я мен магистратураны онлайн форматта оқып бітірдім. Екінші курста 2 жылдық болды менде. Сіздің қарындастарым онлайн форматта оқып тұрсын екен. Мен офлайн және онлайн аралас форматта оқи берем. В принципе, обучение в школе это намного эффективнее и лучше для самих детей. Они больше понимают, больше усваивают, чем на онлайне. То есть онлайн они не учатся, они только списывают. Офлайн. Мен негізі онлайн оқығанды жақтаймын, өйткені онлайн оқыған маған ыңғайлырақ. Бізге в основном онлайн ыңғайлы, бірақ аралас оқу жалпы офлайннан қарағанда жақсырақ деп ойлаймын. Маған да тоже так же, бірақ полностью онлайн болған маған более удобнее. В школе идет общение с детьми, они там общаются, а дома они сидят и только компьютер. И больше ничего. Ну, у кого есть, хорошо, если тренировка есть. Вот у нас дети, они на тренировку ходят. А если тренировки нет, какое общение? Никакого. То есть такая социальная деградация будет. Поэтому только офлайн надо стремиться к этому. Екінші жылы негізі қиын болды. Өйткені бітірер курс, оның үстіне көптеген тапсырмалар бар ғой. Сен диссертацияң бар, оны мұғаліммен ақылдасуың бар, бірақ бәрі онлайн болды. Біз телефонмен байланыста болдық, зумға шықтық. Сөйтіп тапсырып шықтық қой. Қазір онлайн офлайнға шыққалы бір жақсы. Негізі маған аралас формат ыңғайсыз, себебі не офлайн, не онлайн болу керек деп ойлаймын. Себебі офлайн сабақтан келіп жатқанда бірден онлайн басталып кетеді, сондықтан да ол маған қиындық тудырады. Мне больше нравится учиться офлайн, потому что это интереснее общение с учителями и учениками. Мен онлайнға. Онлайннан келген студенттерге жаңа дәрісханада оқуға мүмкіндік туды. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде Кенжеғали Сағадиевтің құрметіне орай жаңа дәрісхана ашылды. Атаулы оқу бөлмесінде екі режимде де дәріс етуге жағдай жасалған. Салтанатты шараның барысын Айдана Пернеқұлдың материалынан біле аласыздар. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің студенттері енді танымал ғалым, экономика ғылымдарының докторы Кенжеғали Сағадиев атындағы дәрісханада білім алады. Заманауи мониторлар, микшерлік басқару, смарт телевизорлармен отыруға ыңғайлы орындықтар болашақ мамандардың сапалы білім алуына мүмкіндік береді. Обладая настоящим историческим предвидением, понимая, что дальнейшее развитие страны невозможно без качественного образования специфического в IT-сфере, Кенжеғали Абенович в 2009 году вместе с единомышленниками Светланой Викторовной Абзабековой и Хонусбек Махтыкович Осикеев создают инновационный вуз, Международный университет информационных технологий. Профессор Кенжеғали Абенұлы атындағы дәрісхананың ашылуына ұйытқы болған ХАТУ директорлар кеңесінің төрайымы Светлана Мұрзабекова. Оның айтуынша, ғалым Қазақстанда жоғары білімнің дамуына ықпал жасап қана қоймай, жастарды қазақ ғылымына үлес қосуға тәрбиелеген. А также, уважаемые члены совета директоров, преподаватели, студенты, для нас сегодня очень важный день. Это день памяти Кенжеғали Абенұлы Сағадиева. Дәрісхананың ашылу салтанатына ғалымның жұбайы Нағытай Кішкенова да келіп, игі істі ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Университеттегі 907-ші аудитория студенттер үшін офлайн және онлайн форматта дәріс жүргізуге жабдықталған. Заманауи дәрісханада бірінші болып IT университетінің серіктесі Халық банк өкілдері танымдық сабақ өткізді. Салтанатты шараға академик Сәбит Байзақов, Мадина Бектұрғанова, Владимир Бушуев, Ахмет Заки Дархан мырзалар келіп, ұстаздары Кенжеғали Абенұлын еске алып, жылы лебіздерін білдірді. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің студенттері жаңа дәрісхананың мүмкіндіктерін барынша қолдануда. Оқытушылар білімдерін арттыру мақсатында жаңа QTEL бағдарламасымен дәріс жүргізеді. Бағдарламаның басты мақсаты Қазақстандағы жоғары білімді реформалауға және жаңғыртуға жәрдемдесу.
Университетімізде тағы да қуантарлық жаңалық 15 қазанда университет басшылығы мен Huawei компаниясы өкілдерінің қатысуымен Huawei Act Академиясы сыныбының ашылу салтанаты өтті. Жобаның негізгі міндеті акт саласындағы жоғарғы білікті мамандарды даярлау. Компания Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының заманауи жабдықталған аудиторияларымен қамтамасыз етеді. Бүгінгі таңда Қазақстанда 13 акт академиясы жұмыс істейді. Биылғы жылы атаулы компания тізімін Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті толықтырды. Непаси камбэк. Дәл осындай ұранмен IT студенттері сіздерді керемет жаңалығымен қуантады. 29 қазан күні Бачабар ойын-сауық орталығында студенттерді қарсы алу кеші өтеді. 500 адам қатысатын кештің ұйымдастырушылары Goats клубы. Халықаралық IT университетінде болашағынан үміт күттірер талантты студенттердің саны көп. Олар оқу орнының қызу өміріне белсене араласып, қайталанбас ұтқыр жобаларында іске асырып жүр. Бұл туралы айтысымыз Дильназ Сүлейменова. Қазіргі таңда елімізде жас өнерпаздардың саны күн санап артып келеді. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің студенттері де сабақтан тыс бос уақытын тиімді әрі пайдалы істерге арнап жатыр. Жоғарғы оқу орындары да дәл осындай таланттардың талабын шыңдауға көмек беруде. Журналистика мамандығының 3-ші курс студенті Айдана Пернеқұлдың есімі оқу ордасында ерекше танымал. Шығармашылықпен айналысатын бойжеткен бір емес бірнеше өнерді қатар алып жүруде. Сабақта да үздіктер қатарында. Сөйтіп осы IT университетке келгеннен кейін журналистикада өзімнің кейбір қабілеттерімді ашып, өзіме сенімділігім артты десем де болады. Айдананың сөзінше ол мамандықты дұрыс таңдаған. Соның арқасында шығармашылықтың ерекше салаларына ықылас артқан. Солардың бірі фото-журналистика. Білім ордасында оқытылған фото-өнер пәні бойынша репортаждар түсіріп, оны студенттік магнит журналына жариялап отырады. Қазіргі таңда Айдана Пернеқұл аталған журналдың бас редакторы. Сабақтан тыс уақытында Айдана Айту Шадоус Би клубының жұмысына белсене араласады. Топ мүшелермен бірлесіп талай сайысты бағындырды. Талантты жас Шадоустың беделін арттырып қана қоймай, топтың Инстаграм желісіндегі ресми парақшасын қызықты етіп жүргізіп жүр. Өзім кішкентай кезімде мен айналысқандықтан осы қабілетімді дамытып, ары қарай шыңдауды шештім. Сөйтіп осы Шадоустан келіп, біз неше түрлі фильм түрін үйрендік, сахналарға шықтық. Сөйтіп осы іс маған ұнағандықтан ары қарай жалғастырып кеттім. Өнермен тамсандырар студенттердің талантын шыңдауда жоғарғы оқу орнының ықпалы зор. Алайдана шығармашылық жолды таңдаған талай жасқа үлгі болатыны сөзсіз. Дильна Сүлейменова, Жәнібек Есенбек, IT жаңалықтары. Спорт денсаулық кепілі. Студенттер үшін біліммен қоса салауатты өмір салтын қатар алып жүру маңызды. Университет спорт залына алғаш барған білім алушыларға офлайн формат қиындық туғыза ма? Бұл туралы келесі сюжетте. Сандық ауданы Әуезов көшесіндегі спорт кешенінде қату студенттер үшін дене шынықтыру сабағы өтуде. Волейбол, баскетбол, футбол және йога секциялары бар спорт алаңы барлық эпидемиологиялық санитарлық талаптарға сәйкес жұмыс істейді. Карантиннен кейінгі білім алушылар алғаш рет спорт сараймен танысуда. 1-ші қыркүйектен бастап дәстүрлі форматта оқуды бастаған студенттер алаңда жаттығу жасап, түрлі спорт түрлерімен айналысуда. Сондай-ақ білім алушылар карантиннен кейінгі оқудың айырмашылықтарын байқады. Спорт кешені барлық студенттерді құшағын жая қарсы алды. Әрдайым есігім сіздерге ашық дейді оқытушылар. Біз ең алғашымен онлайн форматқа көшкелі екі дәріс болдық дене шынықтыру пәнінен. Ең біріншісінде бізге лекторлар дәріс өткізіп, қандай киім кию керегін және де қандай ережелерді сақтау керегін үйретті. Сондай-ақ спорт залының аэробика залында студенттерге арнап барлық жағдайлар жасалған. Қыздар бір сағатты гимнастика мен түрлі жұптық жаттығулармен айналысады. Ал бұның барлығы икемділікті жақсартуға арналған. Спорт залға кіру тәртібі мектеп тәртібіне қарағанда кішкене қаталырақ және де сонысымен ерекшеленеді деп ойлаймын. Алуа Бақытжан, Аймара Құдайберген, жаңалықтар.
Онлайннан офлайнға ауысу кибер студенттер үшін тосыннан келген жаңалық болды. Соған байланысты Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті білім алушыларды жатақханамен қамтамасыз етті. Студенттердің жағдайы қаншалықты жасалған, қандай көмектер көрсетілген? Толығырақ әріптесім Жұлдыз Хасанованың бейнематериалында. Хаусер студент Европалық стандартқа сай жатақхана еліміздің басты қалаларынан және шетелден келген білім алушыларды қабылдайды. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде өз студенттерінің жайлы өмір сүруі үшін осы орынды таңдаған. 2021 жылдан бастап біздің универдің студенттері үшін бір этажды жалға алдық. Мұнда кір жуу машинасынан бастап кішкентай шкафқа дейін барлығы қамтылған. Бұл студенттерге оқу үшін ыңғайлы. Жатақханада барлығы қауіпсіз. Бейнекамера күзет жұмыс жасайды. Асхана, пеш және демалу бөлмесі бар. Барлығына маңызды Wi-Fi да қосылған. Жатақхана 2018 жылы ашылған, қазіргі таңда 1800 адамның екінші үйіне айналып отыр. Мұнда тек IT студенттер ғана емес, Алматы менеджмент, Қазақстан Ресей медициналық университетінің білім алушылары да бар. Әлібектің сөзіне сенсек, оларға барлық қажетті жағдайлар қарастырылған. Жатақханада тұрып жатқаныма 3 апта болды, маған барлығы ұнайды. Бізге қажетті нәрселердің барлығымен қамтылған, ас үй, кір жуғыш машина деген сияқты. Мұнда әр күні әртүрлі қызықты шаралар ұйымдастырылады. Бос уақытты тиімді өткізу мақсатында арнайы ұйымдар құрылған, аптасына бір рет көкке шығып басқосу ұйымдастырылады. Сондай-ақ әр қабат оқу залымен қамтамасыз етілген. Әрине, бұның барлығы тегін емес, пәтерақы бағасы айына 25 мың теңгеден басталады. Жұлдыз Хасанова, Жандос Истаев, жаңалықтар. Қазіргі таңда жастарымыздың бос уақытын пайдалы неге жұмсауы басты мәселеге айналды. Ал қату студенттер сабақтан тыс күн тәртібін қандай істермен толтыруда? Сұрақтың жауабын тілшіміз Ақбота Жұмабекова іздеп көрді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы мұражайында бейнелеу өнері мен дәстүрлі және заманауи өнердің ғажап коллекциясы бар. Екінші курс студенті Дәребаева Жасминмен бірге осыған көз жеткізу үшін бірге келдік. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қазақ және әлемдік өнерге бірге шоу жасайық. Мұражай 1976 жылы Шевченко атындағы Қазақ мемлекеттік көркем сурет галереясының және республикалық қолданбы өнер музейінің қоры негізінде қаланған. 1984 жылы қаңтарда музейге Қазақ КСР халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің есімі берілді. 2004 жылдың 15-ші қаңтарында Әбілхан Қастеевтің мерейтойлық көрмесінің салтанатты ашылуы болды. Көрме суретшінің күллі шығармаларын қамтыды. Атап айтар болсақ, 400-ден аса акварельдік және кескіндеме туындылары, фотоқұжаттар, суретшінің шеке заттары, кинохроника музейдің үлкен 4 залдарында қойылды. Сонымен қатар, суретшінің көрмесі Париж қаласындағы ЮНЕСКО-ның штаб пәтерінде және республиканың облыс орталықтарында өткізілді. Мен осы Әбілхан Қастеев мұражайына өте жиі келіп тұруға тырысам. Әсіресе отбасымен көп келеміз, бірақ өзім жалғыз келгенді ұнатамын. Неге десеңіздер, өз ойымды жинақтап, шабыт алуға таптырмас орын. Бүгінде Әбілхан Қастеев атындағы мұражай еліміздегі бейнелеу өнері саласындағы жетекші ғылыми зерттеу және мәдени ағарту ісіндегі ірі көркем сурет музейі болып табылады. Музейдің аса бай қорындағы 22500-ден астам кескіндеме, графика, сәулет және Қазақстанның, Ресейдің, Еуропаның, Американың, шығыс елдердегі халықтарының қолданбалы өнерінің баға жетпес жұмыстары музейдің негізгі қорындағы туындылар болып табылады. Маған көптеген суретшілердің пейзаждары мен мүсіндері ұнайды. Әсіресе Ноданың 2015 жылы жарық көрген құстар мен әңгіме картинасы ерекше сезім сыйлайды. Әбілхан Қастеев атындағы мұражай әлемдік мәдени мұраларды сақтау, оларды зерттеу және танытуда маңызды іс-шараларды орындайды. Музейдің тұрақты экспозициясы әрбір халықтың мәдени байлығы мен ерекшелігін көрсететін экспонаттар арқылы әлемдік өнердің негізгі даму сатыларын байқауға болатын тарихи хронология тәртібінде негізделген. Музейде зерттеу және білім беру ісі белсенді түрде жүргізіліп қана қоймай, сондай-ақ жыл сайын халықаралық және республикалық ғылыми конференциялар өткізу үрдіске айналған. Музейде өткізілетін қазақстандық, шетелдік суретшілердің көрмелері өнерсүйер қауымның, Алматы қонақтарының ерекше қызығушылығын тудырады. Бізге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, келесі бағдарламада жүздескенше. Аман сау болыңыздар!